сегодняшнего дня, с 10 декабря 1997 года, столица независимого Казахстана, город Акмола. Все важнейшие решения будут приниматься здесь. Астана маған бүкіл өмірін берді, махаббатын берді. Астана ол үлкен мүмкіндіктердің қаласы, болашаққа нық сеніммен қадам басатын қала деп білемін. Астана менің көз алдымда өсті. Әрбір көшесі, әрбір ғимараты маған сондай ыстық. Астана – это однозначно город будущего, город больших, амбициозных проектов, реализации. Не было бы патриотизма и любовь к своей стране, этой столицы не было бы. Это было небольшое поселение Акмола, возникшее в процессе реформирования казахстанского общества, а именно территории Среднего Жуза еще в 20-30-х годах 19 века. Наш город был уездным центром Акмолинской области, созданной в 60-х годах 19 века. Это был небольшой заштатный городок, где находились вот эти уездные органы управления, но в то же время наш город уже представлял собой достаточно крупный центр торговли, развивавшийся в казахских степях. История города в советский период, особенно в 50-е и 60-е годы, связанная с историей освоения целинных и залежных земель, она как раз свидетельствует о том, что это была очередная и очень важная страница в историческом прошлом нашего города. Ну и, конечно же, мы должны отметить, что строительство новой столицы стало как бы определенным шагом, скачком, который сделала наша страна в новую эпоху. Перенос столицы в сложные 90-е годы не всегда воспринимался всеми, так будем говорить, однозначно. Было очень много мнений, суждений. Идея первого президента о переносе столицы, она казалась какой-то абсурдной, невыполнимой. Но прошло почти 30 лет, и мы наблюдаем, что этот проект состоялся, что Астана стала не просто столицей нового, молодого, независимого государства, она стала символом нашей государственности. Почему перенос столицы дала мощный импульс развития страны и экономики? Вот буквально 5-6 лет назад развал. Мощнейшее государство, империя развалилась, Советский Союз. В 90-е годы было все непросто. Поставок нет, экономика пытается как бы реанимироваться после развала этого союза. И, конечно же, вот это политическое решение переноса столицы, она дало импульс развития всем промышленным предприятиям в регионах. Многие строительные компании, много строителей, рабочие места. Все это было взаимосвязано с этим переносом столицы. Произошел такой перелом в наших умах. Все это происходило настолько мгновенно. Уникальные знаковые объекты сдавались каждые 3 месяца, каждые полгода. Но вот это слово «в единстве наша сила», поистине это был такой стержень незыблемый. Очень важный, очень интересный момент в моей жизни – это период переноса столицы, период первых рисунков, первых набросков генерального плана. И интересным был сам процесс, когда первые рисунки по новой столице проводились в городе Алмате, когда была сформирована единая команда между целиноградскими, акмолинскими тогда архитекторами и архитекторами Алматы. Все мы были молоды, все мы были полны энтузиазма, и то, что мы рисовали, мы не совсем верили в возможность реализации этого. И то, что мы сегодня видим в нашем городе, оно в значительной степени превосходит те планы, которые у нас были в первых набросках. Город в своем развитии обогнал наши идеи, наши мысли. Бұрын республикамызда Алматы еді, жастар соған ағылатын. Енді қазір міне арқа төсінен ашылған өзіміздің Астана бұл жастар қаласына айналды. Көптеген жоғарғы оқу орындары ашылды. Филармония, Астана опера театры, Қуанышбаев атындағы драмалық театр, Роза Бағланова атындағы қазақ концерт
деген сияқты көптеген өнер ғимараттары осында бой көтерді. 2003 жылы арқалықтың фотографын бітіргеннен кейін Астанаға, Алматыға және тағы басқа қалаларды аралап өмір жолын қай қаладан бастасам екен деген ойым болды ғой. Ешқандай қаламаған былай қатты бір әсер бермеді. Астанаға келген кезде бірден махаббатым оянды. Осы қаламен өмірімді байлаймын деп қалдым. Мәдениет басқармасында алғашқы кезде жұмыс жасадым. Жатақхана болды, филармонияның жатақханасы. Сол жатақханада да арман қуып келген елдің түкпір-түкпірінен біздің қазақ жастары Астанаға жиналып, өмірлерін Астанадан бастаймын келіп жатыр екен. Солармен бірге өмір жолымызды бастадық. Астанаға келіп, мен суретші атандым. Астана арқылы көпшілікке танымал болдым. Осы Астанада шығармашылығым жоғары дами бастады. Астананың сұлулығы, көркемдігі маған шабыт береді. Астанаға деген махаббатым шексіз. Мен Астана қаласына 2023 жылы Алматыдан өзімнің оқуымды бітірген мезетте келдім. Астанаға ең алғаш келген кезде Астана қаласы жылы қарсы алды. Бұл жер өмір сүруге және жұмыс жасауға қолайлы қала деп білемін. Өйткені түрлі инфрақұрылымдар және жұмыс нысандары жеткілікті. Астана қаласын ерекше жақсы көруімнің бір себебі өзімнің өмірлік серігімді осында жолықтырдым. Және де Астана қаласы жастардың қаласы, болашақтың қаласы деп білемін. Және де болашақта да өзімнің отбасылық өмірімді осы қалада жалғастырғым келеді. В Астану я переехала 15 лет назад. Мой рост становления как творческого человека состоялось именно в столице. В 2010-2011 годах я сделала свою первую выставку, вступила в Союз молодых художников, участвовала во всех творческих проектах. В этом городе я пробовала себя, свои все творческие грани в разных сферах, но в творчестве. Благодаря большим возможностям, которые дает наша столица, я побывала в разных странах. Последние 7 лет я работаю в театральной сфере, ставлю спектакли разного жанра, перформативного, современного, на разных языках. Город, где я себя чувствую на одной волне, на одной энергии, это Астана. Я очень люблю свой город. Мне очень близкая энергия этого города, вот этот вот ритм, быстрый, четкий. На сегодняшний день очень много есть возможностей и пространств креативных, которые дают возможность реализоваться и показывать своей работой. Мы были свидетелями, как постепенно строился город, как застраивалась его левобережная часть, как мы называем историки, это столичная часть города. Были свидетелями того, как наполнялась ландшафт нашего города, наполнялся замечательными архитектурными сооружениями. Мы являлись свидетелями того, как наша столица постепенно наполнялась символами национальной культуры, символами национальной истории. И таким образом Казахстан презентовал всему миру свое «я», свое, так сказать, историческое эго. Вот говоря о нашей столице, о ее красоте, я не могу не подчеркнуть один очень важный, знаковый объект экологический, который дополняет нашу столицу своим присутствием вокруг Астаны. Это зеленый пояс Астаны. Прекрасный рукотворный оазис, который служит этому городу, создает комфорт и условия для досуга и для горожан, и для гостей столицы. И если говорить о моих личных архитектурных объектах, то их большое количество. Конечно, очень важны объекты, которые были первыми. Это Министерство финансов, это Министерство сельского хозяйства, Дворец спорта Казахстан. Мені ең қатты шабыттандыратын оқиға Экспо 2017. Осы уақытта Астана қаласына әлемнің түкпір-түкпірінен түрлі туристер келді. Астана қаласы өзінің әлеуетін бүкіл әлемге көрсетті деп білемін. Я хотел бы нашей молодежи сказать, чтобы всегда находили возможность делать какие-то свои небольшие штрихи для улучшения этой красоты и качества нашей столицы. Молодежь должна быть в авангарде в развитии нашей столицы.
Астана әр қарай да жарқырап, жайнап, қанатын жайып, өсе берсін, соған тілектеспіз. Біздің болашақ ұрпағымыз осында орын теуіп, одан әр қарай да асқақтатып Астананың атын шығарады деп ойлаймын. Астана әлі талай жастардың, талай өнер адамдарының шарықтауына себепкер болатын қала. Жителям нашего города хочу пожелать найти себя в этом городе, чтобы спустя какое-то количество лет они могли сказать, это был правильный выбор жить в нашем городе. Астана – это мой город, это мой любимый город. Астана, ты город будущего. Процветай. Астана для меня один из лучших городов Евразии. Это ультрасовременный город. Здесь я нашла себя как профессионала. Астана – наш любимый уютный город. Астана сұлулығымен таң қалдырады. Күннен күнге көркейіп келеді. Астана армандар орындалатын қала. Астана мен үшін мүмкіндіктер қаласы. Астана ерекше қала, ол мені шабыттандырады. Астана менің өмірімді жақсылыққа өзгертуге өте қатты әсер етті. Астана бұл менің үйім. Астана менің сүйікті қалам.